жанды бір сөзің емдейт. Сенің келбетің өзіне тартат. Біздің махаббат, махаббат магнит. Менің есігім ешкімді күтпейт. Менің сезімім сырларын бүкпейт. Махаббат жайлы өздері білмейт. Бірақ достардың ақылы бітпейт. Ла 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 ла. Жігіттер бүгін вообще жігіттер қауымы өте ауыр күн болайын деп тұр. Біраз жігіттерден айырылып қалайық деп тұрмыз. Анау бүгін қыздарына тізерлеп тұрып предложение жасайтын, подружкаларына еріп толстовка киетін, аяғы ауыр әйелдердің ішін ұстап фотоға түсетін жігіттерді бар ғой, бір еске алып бір минут үнсіздік жарияласақ қайтеді. Ғалеке, қойшы сен. И так мия ашып отыр, мия аларым деймін. Қараспады, төндіре бермейсің сен. Конечно, сендер сұлу болмағасын, уайымдайсыңдар да. Мия алып беремін, қалай көңілінен шықсам екен, ойбай деп. Ей, менің өзім мысалы, қандай еркек білесің ба? Мен әйеліме айтамын, мен саған өзім сыйлықпын деп кете беремін. Қош қайта. Әйел төркініне кетіп қалған ау деймін. Сегіз жаңа болса қорықпай отыр ғой. Ей, мен бұл мейрамнан не үшін қорқады екен? Менің туған жеті әпкем бар. Екі әжем бар. Мына группада 20 адам болса, соның 17-сі қыз. Біреу қызым бар үйде, бір қызым. Құдайға шүкір, пока что бір әйелім бар. Мен бұл мейрамнан қорықпаймын, менде қазір иммунитет жігіттер. Ойбай! 8-ші наурызға бір жыл бойы жұмыс істейді екен ғой. Жоқ, жігіттер, әзіл серьезно. Мен Назымның көңілінен шығатын бірде бір сыйлық таппай отырмын. Ананы көрдім, мынаны көрдім. Мен ашып кеттім. Совет беріңдерші. Айеке, сіз тура мен сияқты. Мысалы, мен бүгін Зәуреге барамын да айтамын, қандай сыйлық керек деп, соны алып беремін. Соны алып беремін, есесіне басыма ойлайды. Пожалуйста. Жігіттер, просто бір қызығын айтайын ба, сендер үйленбей жүрсіңдер ма? Үйленсеңдер, бүйтіп бастарын қатпайды. Мен мысалы, үйіме барамын да қыздарға бір-бір гүл алып беремін, болды. Қой, Динара ренжіп қалмай ма? Неге ренжиді, ол қайта керісінше қуанады да. Жаным. Рахмет, жаным. Мерекеңмен, құттықтаймын. Сен не деген керемет жансың. Ал мынау әлемдегі ең әдемі гүлдер. Балаларды ата әжесіне апарып тастадым. Өзім де сонда бір аптаға кетіп бара жатырмын. Достарыңды шақырасың ба, футбол көресің ба, жоқ олармен кафеге барасың ба, моншаға барасың ба, өзің білесің. Рахмет саған. Не кеттім. Байқа, қиялың мұқты екен, бір аптаға төркінің кетіп қалып жүрме. Сен бүйтіп әзілдей бермеші. Кейін әдетке айналып кетеді. Әй, таптым. Рахмет саған, ғалеке, таптым. Ойбай, оқа жоқ, не үшін? Чат кейде бердім сен бағашы. Е, мен бүйтпейм ба? Назымға барып, ана о, майғаға бір арзан сыйлық бермейм ба? Өзі өмірінде алмайтын. Үйтек қымбат сыйлық ақ жоқ. Ей, отанша, мен сияқты қымбат сыйлыққа ақша жоқ дей салмайсың ба? Иә? Мен не сонда қымбат сыйлық алуға ақшам бір жетпей жүр дейсің ба бауырым? Енді оны жаңа пәтерге жинап жатырмын, басым бұзғым жоқ. Суықсап кетіп қалады бір тиіссең ғой. Ғалеке, рахмет саған. Кәдімгі гугл болдың сен маған ше? Оқашы, ойбай, жүрміз ғой осы жерде. Ойбай, жігіттер, уақыт болып қалды, мен барып хотнымды құттықтап айтайын. Жарайды, жақсы. Сәттілік, хабарласамыз. Мынандай үйде тұрсаң иә, мынау точно Алматы емес, мынау шетелге ұқсайды. Да, ей, бұл деген бірақ Әл-Фарабидің бойына да ұқсайды ғой. Ойбай, Назым, не болды? Біреу естіп қойған жоқ. Қалайсың? Сені де біреу администратор дейді ғой. Түү, Назым. Ей, жұмыстан ана жақты кешіп қылды, ұстап қалды. Қалайсыңдар?
Жасымыз, настроениң деген сен бүгін күшті болып тұр ғой. Да. Саған қарағанда Айдар күшті сыйлық сыйлаған сияқты, иә? Иә, көрсетші, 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 көрсетші. Қайда мынау, қайда? Не сыйлайды ол маған? Ештеңе де сыйлаған жоқ. Сол бар ғой, менің нервіме тимесе, мен үшін ең керемет сыйлық сол. Әй, қыз, что-то сыйлық дегеніңе қарағанда Артур саған не сыйлық сыйлады ма не? Көрсетші, көрсетші. Оның түк фантазиясы жоқ. Саған не сыйлайды сол алтын алқадан басқа ештеңе сыйлайды? Қашан неке жүзігін сыйлайды, айтшы? Қашан? Қыздар, менің ішкі сезімім, ішкі түйсігім айтып тұр. Не дейді? Бүгін ол маған сөз сала. Күшті. Мен дайындалып жүрмін. Қандай күшті. Сендерге қарап қызған бар ғой. Романтика бар, күшті араларың. Бізде сол ғалым жұмыстан келеді. Динара жаным, мына гүл саған. Айтпақшы, шай қойшы, қандай тамақ бар, қарным ашып кетті дейді да, өтіп кетеді. Мен сол рахмет, гүлің қандай күшті деп өтірік қуанам болды. Дикуш, негізі бар ғой сен осы ғалымға, иә? Үш бала сыйладың ғой. Иә. Қарны тоқ, көйлегі көк. Иә. Сен сияқты әйелге бар ғой, кем дегенде 12-ші айфон сыйлау керек, айтшы. Иә. Даша салоннан жап-жаңа машина алып берсе де артық етпейді ғой. Міне? Мә. Ой, қумаңдаршы қыздар, қайдағы айфон, қайдағы машина? Осы гүлге де шүкір, тәубе. Ол жоқ болсашы. Бәрібір алып бермейді ғой көлікті. Отыр сол. Шүкір, рахмет деп отыр қуанып. Мен не істеймін? Адамай, сабақ болсын оған биыл. Вообще гүлін қабылдама. Тек қана гүл алып келсе керек емес маған. Сосын? Дикуш, негізі бар ғой мынаның басқа андасынды істеп кетеді. Рас айтады, гүл алып келсе қабылдама. Кәдімгі қабылдама. Сосын ойланады, сақина, телефон алып береді, сөйтіп сөйтіп, машина да алып береді. Қарады тұр. Иә, бірақ машина бермегенше кешірме. Өзінше болып жүре бер. Солай ойлайсыңдар ма? Ей, расымен зуб дайым. 100% работает. О, здравствуйте. Здравствуйте. С праздником вас. Спасибо большое. Как работа? Сегодня ваш день. На какое место поднялись Форбс? Какой Форбс? Вы что, там сегодня нет конкурентов на посуточные квартиры? Ну, нам, женатым, это не надо. Дайте мне, пожалуйста, мне красные цветы розы. Это любимые цветы моей жены. А сколько лет вы в браке? Ну, больше 10 лет. Ну, тогда вот такой букет вам пойдет. 5000. О, красиво. Сейчас. Все, спасибо вам большое. Еще раз с праздником. Всего доброго. Удачи. Заходите. Сәлеметсіз бе? Әлемдегі ең сұлу қыз осы жерде жұмыс жасай ма? Иә. Сіз бүгін сол қыздың орнына жұмысқа шықтыңыз ба? Ту, Артур. Ал жоқ, жан. Иран мен. Рахмет. Жан, бірден созбақтамайын, бірден айтайын. 8-ші наурызға қандай сыйлық керек, бірден айт, мен саған соны алып беремін. Осындай да сұрақ бола ма? Өзің шеш, білмеймін. Енді біз кішкентай бала емеспіз ғой. Менің алған сыйлығым саған ұнамай қалсашы, құр басқа шығын болады ғой. Мен сен үшін аспандағы айналып беремін. Тек 100,000 теңгеден аспасын. Қызық екенсің сен де. Не айтарымды да білмей қалдым ғой. Осы мейрамнан бір күткенің бар ма? Негізі иә, күткенім бар. Ол не? Айта алмаймын. Ааа, әшекей ғой, ә? Жоқ, ол зат емес. Онда не айтшы енді сөз оқтамай? Енді тікелей айтатын болсам, сыйлық болмай қалады ғой. Енді түсіп алдап айт. Онда үш сөзбен айтам. Өзің тауып көр. Қандай? Табиғат. Кітап. Сурет. Табиғат, кітап, сурет? Иә, табиғат, кітап, сурет. Мағынасын тауып көр. Қызық екен. Жақсы ойланайын. Тапқан соң саған хабарласам.
Назым ханым. Бір минут, бір минут, бір минут, Назым ханым. Сізге бір әңгімем бар еді. Айта берем, тыңдап тұрмын. Халықаралық әйелдер күнімен құттықтаймын. Рахмет. Енді балалық шақты кішкене еске алсын деген ойыменен сізге мынандай бір сыйлық. Расымен де бұл менің балалық шағымның естелігі, рахмет. Жоқ енді, Назымен қымбат сыйлықтар алып шаршыған шығар деп ойлап, бір осындай болмашы затпен көңіліңізді аулайын деген ойым ғой. Сәлем, Назым. Мерекеңмен және де осы гүлдей жайнап, құлпырып жүре бер. Рахмет, Бұрқат мырза. Білесің бе, бұл менің бүгінгі күнімнің ең ерекше сыйлықтарының бірі. Өте қуаныштымын. Мынау айтады, жалғыздық Құдайға ғана жарасқан дейді. Сондықтан да тезірек өзіңнің арқа сүйер азаматыңды табуыңа тілектеспін. Айтқаныңыз келсін. Сосын, Назым, сені бір минутқа бола ма? Әңгіме бар еді. Фурхат мырза, мен сіз үшін 5 сағат табуға да дайын. Ойыңызшы? Ой. Жаңа жылдың өткенінде уже 8-ші наурыз болды, нанды ауыстырмаған. Кетші көзіме, көрінбей! Жоқ, жоқ, жоқ. Кетші көзіме, көрінбей енді вообще. Жоқ. Слишком дөрек. Көлді ала салсам бекен. Көлікті бәрі жүргіз алмайым қой, немеге көлік сұрайым. Телефонға да көп болған жоқ. Сәлем, жаным. Динара, Мақсағат. Шайғыш екеміз асықпай отырып, шайғышып, әңгімелесіп. Кейін қайтадан. Неге? Нан алып өлік па? Жоқ. Нормальный сыйлық алып келу керек. Динара, саған не болды? Не болды? Ештеңе болған жоқ. Гүлден басқа ештеңе берген жоқсын. 10 жыл болды ғой. Фантазияның жеткен жері осы ма? Елдің байларына қызығасың, неше түрлі беріп жатады. Маған бір ерекше сыйлық беруге болады ғой. Мен сенің мектептегі мұғалімің емеспін, гүлмен құтылатын. Динара, мен саған айттым ғой, ана Инстаграмдағы байынан ажырасқан қатындардан отписаться деп. Солар саған жаман әсер етіп жатыр. Ешкім не әсер етпейді маған. Нормальный сыйлық әкел, или вообще үйге келме, ұқтың ба? Вообще. Заука. Сен сонда оған табиғат, кітап, сөз деп айттың ба? Иә, күшті жасырған ме? Тоқташ сонда осы үшеуінен маған сөз сал деген табу керек қой. Иә. Неге? Қалай табады ол? Таба алмайды ол. Сенің Артурың түгіл Нобель сыйлығының иегері де таба алмайды. Қойшы, Назым, бәрі түсінікті ғой. Не түсінікті? Табиғат ол әдемілік. Мен әдеммін. Кітап деген сөздерден құралады, осы сөз сүретті салады, сонда маған сөз сал деген жауап шығады. Артур осын түсінеді деп ойлайсың ба? Иә, неге түсінбеске? Заука, ол еркек қой. Сен оған еркекше айту керексің. Маған сөз сал деп. И то жолың болса, түсінсем на сен. Назым, неге сен үнем жаман нәрсе ойлайсың? Негативно воспринимать етесің бұл бәрін. Көрдеп тұр. Бүгін Артур маған сөз салады. Табиғат, кітап, сурет. Қалай ойлайсың, айтқысы келді екен, ә? Ай, досым, білмеймін. Мен мектепті алтын белгіге өтірдім. Университетті қызыл дипломы, магистрым. Бірақ сонда да сол әйелдер не айтатын, мен білмедім. Айтпа, неге айтып кетті ол? Айфон 12 емес па? Осы сөздер сол жерге келетін сияқты. Жоқ, ол зат емес. Зат емес. Онда ойланайық тағы да. Ойлансақ ойланайық. Табиғат, кітап, сурет.
Жаным. Не керек саған? Ааа, бұл шынымен де ғалым ба? Мен танымай қалдым. Қолыңда гүл жоқ қой. Гүлім қайда? Гүлді тыса кеттің ба? Жоқ, гүл жоқ. Десең қазір гүлде бермейтін болғансың ба? Дикош жан, кешірші мен. Мен қателігімді түсіндім. Кейде жұмыс деп саған көңіл бөлмей кететінім рас. Неужели? Осы мерекеге арнайы саған су жаңа айфон. Мерекеңмен жан. Динара! Алло, Назым. Ғалым телефон алып кепті, не істейм? Кеше салайыншы. Өзінің қателігін түсінген сияқты. Сендер дұрыс айтыпсыңдар. Кеше салайыншы енді. Тез кешіре салма. Кішкене қиналсын. Қазір сыйлығын алма, біраздан соң одан да күшті сыйлықпен келеді. Керек емес маған телефоның. Мені кішкентай балам ба, соған алданып қалатын? Динара, саған не болды? Мен саған не істеп қойдым сонша? Керек емес, дей маған телефон, керек емес! Динара, саған дәрігерге қаралу керек. Қитетсе болды, айғай шу шығаратын болсың соңғы кезде. Менде бәрі дұрыс. Ол сен мені бағаламайтын. Соңғы рет қашан маған комплимент айттың? Сен әдемісің, міне бір секунд қана бұрынған айтып тұрың ба? Сен не, мені мазақ қылып тұрсың ба? Сен қайта мені мазақ қылып тұрған. Гүл берем саған ұнамайды, телефон берем ұнамайды. Дәғал дейсің маған? Ештен істемейм саған ал. Не істейсің ал? Мен ба? Мен ажырасам! Не? Ажырасам сенмен. Кет онда! Эх, Назым, Назым. Сезімімізді бір гүлге болайыр бастадың ба? Е, ода тек ақша ғана бар, ой. А ничего подобного. Айдар сезімші. До конца барады. Қалайсың, Фухат? Сен қалай-қалай сөйлесіп тұрсың? Мұл күмен сөйлесіп тұрған білем, а? Мен сенен конкретін ақшаларыңнан қорқпаймын, түсіндің ба? Махаббат үшін до конца барам. Назым, менікі! Түсіндің ба, менікі бүгін? Түсіндің ба, менікі бүгін? Сіз Фурхат Ғарифоллаевич тұрғаныңыз үшін өмір бойы бас бостандығыңыздан айырыласыз. Ей, жо, болмайды, болмайды, болмайды. Сотталып кетуге желание жоқ. Жерде күш қолданға болмайды, а? Че можно? Думай, думай, Айдар, думай. Досым, мен мағынасын тақпан сияқтымын. Қандай мағына? Бірақ ол саған ұнамайды. Неге? Айтсаңшы. Қара, табиғат күнне күн бұзылып жатыр. Ол проблема деген сөз. Сосын? Кітап ешкім қазір оқымайды, ол керек емес деген сөз. Ал суретші? Сурет латын тілінде қысқарту деген мағына. Не жасырды екен, а? Бір-бірімізге проблема болмай қойық. Сен маған керек емессің. Отношениямыз қысқартайық. Қысқасы, жүрмей қойсақ сол ең күшті сыйлық болады деп тұр ғой саған. Солай де. Алло, Зәуре. Мен сенің жұмбағының жауабын тапқандай. Жарайсың, Артур. Мен сенің тауып алатынға сендім. Зәуре, сен бұған 100% сенімсің бе? 100 емес, тіпті 200%-ға сенімдім. Мына жүрісімізден шаршап кеттім. Демек, мен дұрыс таптым ғой, а? Ал мен соған қуаныштымын. Зәуре, кешкісін бірге отырып, көзбеге сөйлесе қалай қарайсың? Жақсы көріскенше. Жақсы. Назым, мен не істейм? Кешіредім екен мені. Сен де қызық екенсің? Мен саған жай сабақ қолсын деп ренжі дедім. Не үшін ажырасайық деп айттым? Енді ашу үстінде айтылып кетті. Осыған бар ғой, сендерсіңдер кінәлі. Біз не істедік? Қалай не істедік? Сабақ болсын деп басымды қатырдыңдар ғой. Бірден гүлді ала салған кезде ештеңе де болмайтын еді. Енді күйеусіз қалатын болдым. Дикош,
мен саған айтайын. Күйеусіз де өмір сүре аласың. Есесінде жуатын ыдыс аяғың азаяды. Асым, қойша осындайыңды. Ғалым негізі жақсы адам. Мен бәрін бүлдірдім. Тағырмастың назым мағасының қалай алшақтың қалай? Тимей, тимей. Кешеріңіз жүрді. Алюбом. Алюбом. Қалай саға? Ой, Айдар қалың қалай. Жақсы. Назым жақсы қыз, я? Ой, өте жақсы қыз. Жақсы маман. Ұнай ма сізге? Ұнғайсыз сұрақ қойып қолдың ма өзіңді? Енді ұнайды десем де болады. Мен сізге айтайын, аға. Әйел болатын қыз емес ол. Түсінбедім. Түсінбейтін несі бар енді? Ажырасқан, бір баласы бар, мінезі де ауыр. Енді бір сөзбен айтқанда нашар адам. Не? Жоқ, блин, олай істесем де бәлеге қалады басым, а? Че ты такой тупой, а ну придумай что-нибудь. Телефон мне көтермейді. Мен бәрі бүлдірдім. Сәлем, жігітім. Сені ажырасып кеткен дей ма? Иә. Әйелім ажырасайық деген. Бізге ажырасқан жігіттер қатты ұнайды. Асқара. Естемеді. Не үшін шақырдың? Не айтайын деп едім? Короче, әңгіме Динара жайында. Иә. Ол бағана саған ажырасайық деп айтып тұғын. Иә. Бірақ енді ол мен екеміз өзара шешеміз ғой мәселені. Өзара шешкенде сен тыңдаш. Ол сенімен ажырасқысы келмейді. Да? Содан кейін ол сенің сыйлықтарыңнан жалықты. Ну, былай қарасаң енді ол саған жасаған жақсылығы үшін сенің оған көлік сыйлағаныңды күтіп отыр. Сонда соған болар ренжіп жүрме ма? Сенің не қатысың бар? Неге маған келіп айтпайды өзіме? Соған болай емес. Енді сен Динараның қандай екенін білесің ғой. Тіке айта алмайды. Сен уақыт созбай, одан да барда кешірім сұра. Ух ты, 15 пропущенный тұр менде. Онда мен бүйтейін, мен үйге қайтайын. Барып сыйлықтың мәселесін реттей берейін, е? Рахмет саған, Назым. Жаным, Динара. Ештеңе де айтып керек емес. Кешірші мені. Сыйлықтарыңда ештеңе керек емес. Өзің қасымда болсаң болды. Ал гүлдерің керемет болды. Рахмет. Ал көлік ше? Көлікте ештеңе керек жоқ. Сен қасымда болсаң болды. Қазір. Алло? Сәлеметсіз бе? Бұл автокредит бойынша хабарласып тұрмыз. Оформление жасай берейік пе? Жоқ. Керек емес. Динара. Ғалымнан қазір кешірім сұрамай тұра тұр. Саған қазір машинамен барады. Сен де кешірші мен. Бұдан кейін басқа да сыйлықтар жасайтын боламын саған. Сен бәріне лайықсың жан. Кешірші. Жүріңіз, жүріңіз, осторожно, налево, налево. Енді сіз біз арзан сыйлық алып шаршап кеткен шығарсыз деп, бір ең қымбат сыйлық жасайын деп осыны пәтерді алып отырмын. Мен бірге тұратын боламыз. Айдар, мынау ең қымбат сыйлық қой. Сен бұған ақшаны қайдан алдың? Удай қымбат шығар мынау. Ақшаны қайдан алдың болғанда
Жиған тергенім бар еді біраз. Қарыздан, құрыздан. Сонымен 20 жыл бойы ай сайын 250 мыңнан ипотекаға құйып тұру керек болды бізге. Осы жер бар да, сәл. Жарайды онда. Назым, хабарласамыз. Жақсы. Тик-так деген. Нормально сыйлық қой. Не жайлы сөйлесіңдер соншама? Мәсіңдер ол. Жұмыс жайында. Мен түсінбедім, сене қызғанып тұрсың ба не? Жоқ, конечно. Қызғанғанда қалай, Назым, бүгін сыйлығым маған ренжімеш. Басым қатып кетті, не сыйларым білмедім. Мен романтик болып көрейін деп едім, ол да болмады. Ештеңе етпейді. Бірақ Айдар, мен үшін ең қымбат сыйлық ол сен менің ашуыма тимесең болды. Оған уәде бере алмаймын. Бірақ енді сыйлығыңыз өте бір сонда қымбат, бір ауыр сыйлық екен сіз кіші. Мерейс. Сен де тұрса бермеш, болмайды десе. Работай. Кеш келіп үшін ренжімеш. Айта бер. Сәуре, сен жасырғаныңа сенімдісің бе? Иә. Егер сенімді болсаң, онда мен де келісем. Жүрмесек жүрмей-ақ қояйық. Қайдағы жүрмей-ақ қойған, мен оны жасырған жоқпын. Енді не жасырдың? Маған сөз сал деп жасырдым. Енді жасырмай айтпайсың ба? Не жасырмасам, сөз саласың ба? Салам. Сал онда. Салам. Сал. Мен әйелім боласың ба? Болам. Болды онда. Жаным, енді осыны жасырмай айтпайсың ба? Мен сенімен әрдайым бірге болуға дайынмын ғой. Менде сен үшін жұмартағы ең керемет сыйлығым. Жаным, Динара. Мерекеңмен. Рахмет. Балдар, дайынсыңдар ма? Кел, отыра бар. Біздің саған тосын сыйымыз бар. Көзіңді жұм. Түу, осылай бере беріңдерші. Жоқ, жоқ, көзіңді жұма ғой. Ал, кеттік, балдар. Аша ғой. Алашым, мерекеңізбен. Рахмет. Әй, жындарым сол. Біздің командамыздың атынан саған бір ерекше тосын сыйымыз. Сенің ішің пыспасын деп саған микрофон сыйладық. Ән айта деп жүруіңе болады. Рахмет. О, қызымыз звондап жатыр. Сәлем, Ботақан. Сәлем, анашым, әкешім. Қалайсыздар? Сәлем, жаным. Қалың қалай. Жақсы. Өздеріңіз қалайсыздар? Шүкір, шүкір, жақсы. Өзің қалай? Жақсы демалып жатсың ба? Ал, келіп жеткен мерекең құтты болсын. Рахмет, анашым. Сізді сенімші наурызбен құттықтаймын. Әрқашан бақытты болыңыз, күлімдеп жүріңіз. Үй жаным. Сізге күлімдеген өте қатты жарыс. Рахмет. Көріскенше. Қызымыз құттықтады. Мына сыйлығымыз бар, саған арнап әкелген. Және де бағана гүл сыйладым. Мен де өзің білесің. Рахмет сендерге. Тағдырым сыйлаған ең керемет сыйлық өзіңсіңдер. Рахмет жан. Тосын сый бұнымен әлі біткен жоқ. Ал енді жігіттер қауымының атынан әдемі сұлу мамамызға бір ерекше тосын сыйымыз бар. Біздің атымыздан әдемі ән қабыл ал. Қабағыңды маған мүлде бұзбадың
Бағымды менің жалғыз өзіңе селер. Бағымның гүлі болып бақыт кеше бер. Бағаңа жетпей жатсам егер кей кезде сен кеше көр. Басымды да өзің түрге сүйреген. Ешбір адам мені сендей сүймеген. Тілегім сол ғана өмірлік біздер.